күнге үмітпен қарап, жаңа атамнан жақсылық күтетін көрерменге қайырлы таң дейміз. Хабар арнасындағы таңғы ақпаратты танымдық бағдарлама өз жұмысын бастайды. Наурыздың 29-ы сәтті сәрсенбіде өздеріңізбен қауышқанымызға қуаныштымыз. Жаңа күн толағай табысқа төте жолмен жеткізсін. Қайырлы таң, қазақ елі. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Сіздермен бірге мен Назерке Батырбек және Әсел. Сонымен біз таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Бүгінгі жаттығуымыз аяғымыздың қисықтығын түзейтін жаттығу түрлерін жасайтын боламыз. Сонымен дайын болсаңыздар, үйлеріңізде осындай ойынға арналған, немесе фитнеске арналған дәл осындай доптарыңыз болса, тіземіздің екі аяғымыздың ортасына қарай қойып аламыз дағы, екі аяғымызбен ортаға қарай итереміз. 4, 3, 2, 1. Жарайсыздар. Келесі жаттығуымыз, міне, тобықтың жанына қарай қойып аласыздар дағы, ішке қарай итереміз. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Жарайсыздар. Үшінші жаттығуымыз, әдеттегідей терең тыныс аламыз, және оны шығарамыз. Кеттік. Келесі жаттығуымыз, аяғымызды ара қашықтығын сәл ашып, допты ортамызға қойып, созып аламыз. Созыламыз. Жарайсыздар. Тағы да қайталаймыз. Допты барынша алдыға созып, арқамызды тіктіке, тіземізді бүкпейміз. Жарайсыздар. Соңғысы. Жарайсыздар. Фитнеске арналған арнайы мынадай үлкен доптармен бірге жасайтын боламыз. Сонымен дайын болсаңыздар. Кеттік. Бірінші оңға қарай корпусты бұрамыз. Және солға. Жарайсыздар. Осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Гүлбаршын, қыз келіншектер сәнді көріну үшін қанша аксессуар қажет? Ой, Елдар, бұл сұрағыңа жауап беру қиынырақ. Себебі талғамға талас жоқ, ал әйел заты әдемілікті әр қашан қалайды емес пе? Дегенмен сұлулық тек қыздарға емес, жігіттерге де қажет. Ер азаматтарымыз да аксессуарларына аса ұқыппен қарайды. Ерлер аксессуарына қандай бұйымдар жатады? Жігіттер үшін олардың маңызы қанша? Бексұлтан Нұрланұлы айтып берсін. Бүгінгі таңда кез келген ер азаматтың гардеробында міндетті түрде бірнеше галстуктың түрлері болу керек. Оларды таңдамас бұрын, сіз алдымен қандай мерекеге, немесе туған күн кешіне әлде ұжымдық отырысқа баратыныңызды ойланып алыңыз. Сондықтан галстуктың стилі сіздің көңіліңізге ғана емес, мерекелік іс-шараға да сәйкес келуі тиіс. Моданың бір шегі жоқ. Абсолютно, вообще шегі жоқ шынымен. Себебі бәрін араластыра болады. Мысалы, біздің өзіміздің атамыздың 80 жылдағы шалбарымен, мысалы, кеды, кроссовки, сонымен оның үстіне галстук, бабочка, енді талғамға байланысты бәрі. Талғам демекші галстук негізінде ер азаматтың түр сипатына мерекелік немесе қуанышты рең беретін аксессуар. Сондай-ақ күлкілі галстуктар да болады. Алайда сіз маңызды немесе ресми кездесуге баратын болсаңыз, міндетті түрде бір түсті мүмкіндігінше классикалық, яғни қоңыр, я болмаса қара-көк галстукты тақсаңыз болады. Бірақ бұл жерде киетін костюмыңызды ескеруіңіз қажет. Ол да талғамға байланысты. Классиканың жіңішке галстукпен де сәйкестіруге болады. Қандай да бір қара көйлек болсын, ақ көйлек болсын, маңызды емес. Қазіргі костюмнің түрлері көп қой. Енді бастысы галстук костюммен сәйкес келетін болса, және де көйлекпен. Үшеуін бір-бірімен салыстыратын болсақ, бір костюм болсын, үш көйлек, екі галстукпен әртүрлі киім қылып сәйкестіруге болады.
галстукты заман ағымына сай келетін сән үлгілермен байланыстыру өте қиын. Өйткені галстукпен бір емес, бірнеше дизайнерлер айналысады. Сәйкесінше түрлер мен бағыттар да әртүрлі. Дегенмен биылғы маусымның өз артықшылықтары бар дейді Олжас Тоғымбет. Мысалы, қазір мен джинсы киіп, мысалы, көлек киім де, и мысалы, кежуал стайл галстук киім. Кішкене бір өзіме де бір шетен ыңғайлы стиль жағынан отырғаныма да ыңғайлы, және де өзімде бір өзіме деген бір сенім келтіреді де, себебі қасымыздағы, ауладағы адамдар жақсы түсінер деп ойлаймын. Бүгінгі талап бойынша галстуктың ені 9 сантиметр болу керек. Галстукқа негізінде жібек матаны пайдаланады. Бірақ соңғы кездері дизайнерлер басқа да табиғи материалдарды ұсынуда. Психологтардың айтуынша, ер азаматтың мойнына байланған галстук арқылы өзін қаншалықты деңгейде бағалайтынын анықтауға болады. Егер де галстуктың ұзындығы белдіктен жоғары болса, өзін басқадан артық санайды. Ал белдіктен төмен болса, жеке басына көңілі толмайды деген сөз. Сондықтан міндетті түрде ұзындығы белдіктен аспау керек. Елдар, таңға сыдайындайтын уақыт жеткен сыңайлы. Олай осы қымбатты көрермендер, біз тағайындаған ас мәзірі бойынша сіздер де тамақ дайындауға кірісіңіздер. Ол үшін бізге Өркеннің көмегі қажет. Өркен, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін не дайындаймыз? Бүгін біздің дайындайтын тағамымыз тостырдағы көкөністер. Бұның құрамына йогурт, кешью жаңғағы, мейіз, грек жаңғағы, және де алма, алмұрт және банан кіреді. Ал табаны қыздырып аламыз да, нанды саламыз ғой. Қазір енді тостырнанын кептіреміз. Отын асын кішкене үлкейтейік, көбейтіп. Тезірек болу үшін. Негізі таңғы ас тез дайындалу керек қой, сонымен ерекшеленеді ғой. Гүлбаршын ханым, сізге беретін жұмысым. Мына кешью жаңғағын және грек жаңғағын, мейізді. Не істейін бұларды? Бұларды шұңғыл тарелканы алып, араластырасыз йогуртпен. Бұны турау керек пе? Жоқ, бұны осы күйінде араластырасыздар. Осы күйінде, иә? Яғни йогуртты мына тарелкеге құямын да, үстіне араластыра беремін. Иә, көп құймайсыз, бірақ кішкене ғана. Ал Елдар ағам, сізге беретінім алманы майда кубикпен турау. Түсінікті. Мен де алмұртты турап. Ары қарай алмұрт, банан және алма. Оны жігіттер турайды ғой. Мен қаншалықты қосайын? Жете ме? Сол жетеді. Турамаймыз. Турамайсыз. Бұл бір қызық болайын деп тұр. Мен йогуртқа мынау дәннің екі түрін, яғни кешью және грек жаңғағы және мейіз үшеуін қосып араластырайын деп жатырмын. Мынау жете ме жоқ әлде тағы? Осы жетеді. Нанымыз да дайын болды. Отты өшіреміз. Керек жоқ қой бізге табаның, иә? Сонымен қадірменді көрермендер, бүгінгі таңғы асымызда тағы да тост нанына байланысты, тост нанның бетіне жағылған жеміс жидектер деп аталады. Оның құрамы кәдімгі дүкеннен сатып алынған тост наны, оны табаға қыздырып алдық. Дәннің кешью, грек жаңғағы, мейіз және йогурт. Кез келген йогурттың түрі. Осы алма жете ме, мына алма? Осы алма жетеді. Және алма. Бұны қайда қосамыз? Бұны шұңғыл тарелкеміздің ішіне салыңыз. Қазір осы бананды майдалап турап жатырмын. Бұларды ары қарай не істейміз? Бұл алманы, алмұртты, бананды осы йогуртымызбен араластырамыз. Мынаның үстіне саламыз? Жоқ. Басқа йогурт? Басқа йогурт, осы йогуртпен. Йогурт екіге бөлу керек екен мұнда. Менің араластырған мәдемірек сияқты ма? Өте әдемі болған сәрі. Иә, иә. Менің көзім әдем көрініп. Негізі мейіз асқазанға пайдалы ғой. Иә, мына осы грек жаңғағы негізі миға көбірек пайдалы дейді ғой. Қараш, өзі де миға ұқсайды ғой. Алма өте дәмді екен. Дайын болған тост нанына. Тост нанына алмамызды, алмұртымызды, және де бананымызды
йогурт араласқан. Осылай жағасыңдар, иә? Үстіне жағамыз. Сосын. Негізі, жалпы осы аспаздардың өліп таппайтындар жоқ, иә? Әйтпесе осының бәрін бөлек жейміз ғой. Алманы бір бөлек, алмақты бір бөлек. Бұл көп дәрумендер береді. Яғни, кішкентай балаларымызға, таңғы асқа дайындап бергенге жақсы. Қазір көктемнің кезінде дәрумендер аса қажет кезде ағзаға. Енді тағы да жаңғағымызды, грек жаңғағын, кешью жаңғағын және де мейізімізді осы тостер нанның үстіне жағамыз. Бұл жерде менің білуімше, грек жаңғағы мидың жұмыс істеуіне көмектесе. Мидың жұмыс істеуіне көмектеседі. Мейіз, яғни Елдар ағамыз айтқандай, асқазанымызға пайдалы. Және қан толтырады. Қан толтырады. Қан толтырады. Ал кешью жаңғағын білмейді екенмін. Кешью жаңғағы ол көбіне адамның физикалық шаршауы дейді ғой. Иә. Физикалық шаршауына пайдалы бұлар. Болдырмайды. Болдырмайды. Керемет, таңғы асымыз дайын болды. Әзір әрі жеңіл, әрі тойымды, әрі тез дайын болатын таңғы асымыз дайын болды. Құрметті көрермендер, таңғы астарыңыз дәмді болсын. Қайырлы таң, қазақ елі. Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы мен Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті қорының ұйымдастыруымен музыкалық білім беретін жоғары оқу орындары арасында студенттік пәндік олимпиада өтіп жатыр. Республикалық деңгейде қолға алынған сайыс осымен 9-шы рет өткізіліп отыр. Тек қана орындаушылық өнермен емес, басталғаннан бері мынау қазіргі инновациялық бағыт дейміз, теориялық білімдерде зерделерде тексеріліп тестік екі бөлімнен тұрады. Бірінші орындаушылық өнерлері, екінші тестік тапсырма соны шешеді. Жыл сайын бұл олимпиадада бас жүлде деген жоқ. Бірінші орын, екінші орын, екінші орын, үшінші орын, алты орын беріледі. Сайыс өте күрделі. Сондай таланттар көп Қазақстанда. 16 наурыз күні ашылған пәндік олимпиада 21 сәуірге дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында еліміздің түпкір-түпкірінен келген өнерлі студенттер бар мүмкіндіктерін ортаға салып, 13 номинация бойынша бақтарын сынайды. Алдыңғы пәндік олимпиадада жеңіс тұғырынан көрінген өнерлі студенттер қазірдің өзінде біраз шыңды бағындырып үлгерген. Мысалы, біздің консерваторияның тұран ансамблі, этнографиялық, фольклорлы этнографиялық ансамблі фондтың қолдауыменен екі рет өздерінің концерттік жобаларын жасады, екі альбомын шығарды. Күні кеше ғана біздің жас ұстазымыз сол олимпиададан бері қолдау көріп келе жатырған Мақсат Нелеубек Қобыз Бұқ деген жаңа технологиялық бағытта кітабын шығарып, сол жерде тұсаукесері болды. Жадыра деген қызымыз олимпиаданың лауреаты кітабына қолдау тапты. Онан басқа да көп деген осы жастардың таланттарын ұштауда көп деген қолдау көрсетіп келе жатыр. Қатысушылардың көбісі жеңімпаздар қатарынан көрінуге ниетті. Өзімізді үлкен сахнада сынап көруге үлкен мүмкіндік дейді қатысушылар. Қалай болғанда да ұйымдастырылып отырған пәндік олимпиада өнерлі студенттерге өмірлік тәжірибе болары анық. Жеңістен үміт бар, бірақ бізде енді 4 курс бар, соның 20-ға жуық қатысушылар қатысады. Сондықтан жоғары курстар енді жеңісті қолдан бере қоймайды деген ойдам, бірақ дегенмен барлығын сайыс көрсетеді. Бұл олимпиада, пәндік олимпиада біздерге, яғни жастарға осындай өнер саласында оқып жатқан, өнер ордаларында оқып жатқан студенттерге үлкен мүмкіншілік береді, өзін жан жақты көрсетуіне, үлкен жаңағы жетістікке жетуіне және де осындай сахнаға шығып, хордың алдында өзім қатысатын бағытым бойынша айтатын болсам, хордың алдына шығып, дирижерлап бір шығарма өтуіне ол үлкен жаңағы нәтиже береді. Мен Астана қаласынан келіп отырмын, осы үлкен олимпиада осы елбасымыздың қолдауымен ұйымдастырылып отырған конкурс. Мен осы конкурсқа үш шекті аспаптар номинациясына қатысып отырмын, бас домбыра аспабында. Бағымызды сынауға келіп отырмыз. Осындай конкурстар студентке
өзінің профессионалдық тұрғыда жақсы үлесін қоса да, және қоғамдық өмірге жақсы араласуына себеп болады. Шын айтайын, кішкене қорқынышты, бірақ та өзімді ұстаймын деген ойдамын. Мұғалімді жақсы түрде көрсетемін деп ойлаймын. Олимпиаданың мәдениетке үлкен үлес қосқанымыз, мысалы, мәдениетке үлкен үлес қосамыз. Жалпы өнер жағынан, білім жағынан, саяс жағынан өзімізді көрсете біле үйренеміз. Ұққанымыз, студент жастардың бұл олимпиададан күтері көп. Олар үшін өмірдің бір белесін бағындырып, келесі кезеңге сүрінбей жету. Шеберліктерін шыңдап, кәсіби маман иесі атану. Қатысушыларға Жаңа күн бағдарламасы атынан сәттілік тілейміз. Тойгүл Нұржанқызы, Роман Ван, Жаңа күн. Көктем келді. Бұл дегеніміз дүкен аралап жеңіл киім іздейтін маусым басталғанын білдіреді. Биылғы көктемнің басты трендтері қандай? Оны стилистен сұрайық. Гүлбақыт, қайырлытан. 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 Биылғы көктемнің басты түсі қандай? Қайтыстыр сәнде? Биыл көктемде бізде қызғылт түсі өте сәнді деп саналады. Қызғылттың нәзік ашық түрінен бастап қою күлгін қызғылтқа дейін. Және де қызыл да, және де басқа да ашық түстер, жасыл, көк, сары өздерінің орнын ерекше алады осы маусымда. Және де қызғылтқа келетін болсақ, қызғылт түсті қызылмен сіз үйлестірсеңіз, сіз деген енді нағыз ен сәнді деп атауға болады. Биыл жалпы қандай киімдерді таңдаған дұрыс? Биыл сән әлемі, сән бізде екі бағытта жүреді. Ретроспективалық, біз ол өткен уақытқа, өткен заманға сүйенеміз, және перспектива, болашаққа сүйенеміз. Сонымен мен айтқым келген, 80 жылдағы сән біздің қазір күнде қайтып оралып келе жатыр. Қайтып оралғанда тура сол түр емес, және де қазіргі заман көз қарасымен, басқа аша түрмен, бірақ 80 жылдағы сәнді сақтап, осы маусында өте сәнді болып саналады. Ал аксессуарлар жайлы не айтасыз? Аксессуарлар ол үлкен орын алады, аксессуарлар біздің өмірімізде. Себебі аксессуарлар өздерінің жаңағы әр келбетті толықтырады, артырады, ұтымды көрсетеді. Сол сияқты биылғы бізге танымал дизайнерлер жаңағы сән апталарында көрсетіп атқан көріністерде подиумдардан үлкен ірі білезіктер сәнде болып саналады. Монохромды сырғалар, моносырғалар. Ол жалғыз сырға, және де мен ойлайым, классикалық кішкентай сырғаларды өзінің орнын арқашанда алады. Сақиналар әдемі үлкен, бірақ аксессуарларды әр келбетке, әр киімге үйлестіре таңдау керек. Сонда сіздің күнделікті өміріңіз, күнделікті келбетіңіз жарқын болып көрінеді. Осы маусымда сонда менің түсінгенім, аксессуардың ішінде жалпы қолға тағатын білезік болсын, моншақ болсын, соның бәрін бірге тағу керек па? Жоқ. Мүлдем болмайды онда ешқашан. Бәрін бірге қосуға болмайды. Біреуін тағып қалған үйге тастап кетеміз. Мысалға сіз әдемі көйлек кисеңіз, бір ірі үлкен бір-екі білезік тақсаңыз, сол жеткілікті. Немесе басқаша бір мана сырға кисеңіз де, сол жеткілікті. Себебі сіз сырға сақинадан басқа сіз клатч ұстайсыз, мысалға кешкі шыққанда. Сөмкелер. Сөмкелер, аяқ киім, бас киім, орамал, бәрі өзін орын алады. Сол себептен бір келбетке үйіп тастауға болмайды оны. Бас киімдер, белдемшелер, белдемше шалбарлар, кеудешелер, аяқ киім таңдағанда қандай ережелерге сәйкес киіну керек? Ереже бар ма? Ереже болғанда ол жалпы ереже болып саналады. Себебі әр адам бізде жер әлемде әр түрлі. Бас формасы, жаңағы дене бітімі, силуэт деп айтамыз.
жанағы терінің түсі, шаштың түсі, көздің түсі бәрі бір-біріне әсер етеді. Бір-бірімен үйлесімді болу керек. Соған қарап, біз мысалы бас киімді таңдаймыз, жанағы шалбарларды. Мысалға шалбарға келетін болсақ, енді денесінен аяғы кішкене мысалға пропорция, және пропорцияға сүйенеміз ғой. Пропорция жағынан ұзын болса, біз мысалға аяғымызды ұзартқымыз келеді. Визуалды түрде. Сонда біз мысалға биік өкше киеміз, шалбарын балаған қысқартамыз, сол сияқты мысалға белін көтереміз. Өзінің жаңа сыр құпиялары өте көп. Мысалға киім таңдағанда, сол бір киіммен сіз дұрыс таңдамасаңыз, бүкіл түр келбеті мысалға жоққа шығуы мүмкін. Сіз маған айтыңыз, ер адамдар биік қалай киіну керек? Енді классика сәннен кетпейді дейді. Иә, біздер қалай киіміміз керек, ер адамдар? Ер адамдар да, әйел адамдар да өзінің жаңағы ішкі дүниесін сезіп киіну керек. Көңіл күйге сүйеніп, баратын жеріне, орнына, мақсатына байланысты киіну керек. Яғни дресс-код біліп алу керек, бір жерге барған кезде. Иә, әрине, әрине. Сізге өзіңізге іс-қимылыңызға қалай ыңғайлы, солай киінуге болады. Мысалға спортқа барғанда сіз классика кие алмайсыз. Сол сияқты сіз мысалы ыңғайлы спорт аяқ киімін, спорт киімін, спорт шалбарын таңдайсыз. Тағы бір сұрақ, Гүлбақта, осы маусымда сөмке мен аяқ киім, әсіресе әйелдерге байланысты, ол бірдей болу міндеттеме жоқ әлде? Міндеттемес, және де ол өткен заманда деп айтуға болады, қайталамау керек. Түстері бірдей болмау керек. Мысалға, орамал, сумка, аяқ киім бір түсте болса, аксессуарлар бір түсте болса, мысалы Сақина сырға, ол сізді жасыңызды үлкейтіп көрсетеді. Жаңағы түстер туралы өзінің заңы бар. Яғни Гүлбаршын жас көріну үшін былықтырып киіне беру керек. Гүлбақыт студияға келіп, жақсы кеңес берген үшін рахмет. Енді мен кешкі бір отырысқа мейрамханаға спортты аяқ киім киіп барасыз. Классикалық киіммен. Иә. Дұрыс. Рахмет сізге. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Жуырда Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер мұражайында Қазақстанның халық суретшісі, Қазақ КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты, елімізге еңбек сіңірген өнер қайраткері Қанафия Телжановтың «Отан туралы дастан» атты мерейтойлық көрмесі ашылды. Қанафия Темірболатұлы Телжанов бүкіл өмірімен дарынын өз халқына өнер жолындағы шабытты жасампаздыққа арнаған Қазақ кәсіби кескіндеме мектебінің негізін салушылардың бірі. Қазақстан бейнелеу өнерінде 50-ші жылдары өзінің кәсіби деңгейінде үлкен шығармашылығымен келген суретшілердің бірі бұл Қанафия Темірболатұлы Телжанов болды. Оның шығармашылығында «Көкпар», «Атамекен», «Домбыра үні» атты белгілі туындылары біздің өнер музейінің көрнекті залынан мақтанышпен орын алады. Бұл шығармалар біздің Қазақстанның, отанымыздың үлкен таныстырушысы болып табылады. Ретроспективті көрмеге өнер иесінің шығармашылық жолының негізгі кезеңдерін қамтитын 70-ке тарта кескіндемелік және графикалық туындылар қойылған. Көптеген халықаралық, бүкіл одақтық және республикалық көрмелердің қатысушысы Қанафия Телжановтың шығармашылығы аса ауқымды әрі терең. Бұл көрме Қанафия Телжановтың 1950 жылдан бастап 2000 жылға дейінгі уақыт аралығындағы еңбектерінің даму баспалдақтарын көрсетеді. Негізгі бағыты тарихи революциялық тақырыптағы кескіндемелерді қамтитын шығармашылық еңбектер жиынтығы кеңестік реализм деп аталатын ерекше стильде орындалған. Көрмеге келушілер суретшінің «Көкпар», «Атамекен» деп аталатын танымал еңбектерімен қатар ең үлкен «Қазан» және «Бозарал» адамдары триптихтерін тамашалай алады. Суретшінің әрбір шығармасын ұлттық рух пен төл тарихымызды насихаттайтын элементтер байқалады. Қазақ тарихындағы елеулі өзгерістер мен ұлттық санамызда едәуір қолтаңбасын қалдырған оқиғаларды ақ кенептің бетінде шебер бейнелеген талантты тұлғаның Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының алғашқы жетекшілерінің бірі болғанын қалың жұртшылық біле бермейді. Мен мына көрмеге келіп өте жақсы тамашалап отырмын. Қастеевтен кейінгі кәсіпқой кескіндеме суретші, оның жұмыстары өте жақсы. Себебі кейіпкерлердің бірі халықтан алынған.
еліміздің өткеннен сыр шертетін таңғажайып туындылар қала тұрғындарын алдағы уақытта да қуантатын болады. Сондықтан күнделікті тірліктен қолыңыз қалт ете қалса, көркем шығармалар көрмесіне қарай асығыңыз. Динара Тілеубек, Ильхам Аюпов, Жаңа күн. Киімнің түсіне қарап, адамның көңіл күйін өмір сүру салтын анықтауға болады деседі. Расында да солай ма? Ал түстердің сыры неде? Оны дәл қазір тілшіміз Тойгүл Нұржан қыз айтып береді. Гардеробыңыздағы киім-кешек түстерінің психологияңызға қатысы бар екен. Білесіз бе, адамның киім түстеріне қарап, оның қандай жан екенін саралауға болады дейді психологтар. Мысалы, үнемі ақ түсті киім киетіндер кез келген оқиғаға, ұсынысқа ашық екенін білдіреді. Мамандар ресми жиындарға барарда, әсіресе басқа тараппен келісім шартқа отырарда ашық түсті киім киюге кеңес береді. Өйткені жарқын реңдер, әсіресе ақ түс ішкі жан дүниенің тұрақтылығын қалыптастырады. Қара түске келетін болса, қара түс ол билікті білдіреді, күшті білдіреді. Одан кейін қара түсті тек қана өзіңізді әсіресе ер кісілер үшін, әйел кісілер үшін маңызды ретінде көрсететін жерлерде киюді ұсынар едім. Өйткені қандай да бір кеш, отырыс, той, немесе маңызды бір корпоратив кештерде кісілер көбінесе қара түсті таңдайды. Өйткені ол жерде өздерінің маңызды екенін көрсеткісі келеді. Әсіресе басшы позициясында болған кісілер, немесе басшылыққа ұмтылып жатқан амбициясы бар кісілер қара түстен дейді. Өзімді маңызды көрсетемін деп, үнемі қара түсті киімдерді кие беру де дұрыс емес дейді психологтар. Себебі қара түс жақсылықтан гөрі жамандықты меңзейтін, мейлінше теріс пиғылды білдіретін белгі. Егер де осы түстерді мысалға басқа түстермен араластырып кигенде пайдалы болады. Сол кезде сіз нақты контраст арқылы өзіңіздің екі жаққа да жақын екеніңізді көрсете аласыз. Мысалы, қара костюм шалбардың астына өте жақсы ақ көре кетеді. Керек кезде костюм шешкен кезде сіз ақ болып қаласыз да. Ал өзіңізді маңызды және биік екеніңізді, жоғары мықты екеніңізді көрсету үшін, билік қолыңызда бар екенін көрсету үшін қара костюм киген кезде қайтадан сол қалпыңызға келе аласыздар. Қара түсті, көк түсті қою. Ішінде қою бар түстердің бәрін ала берем. Мысалға, қою қоңыр болсын, қою қара, қою көк, немесе қара. Не үшін, өйткені осы түстерде мен өзімді ыңғайлы сезінем. Яғни осы түстер үстінде болса, осы киімдер өзімді ыңғайлы сезінем. Ашық түстерді кисең, күлгін, қызыл, көзге бірден түсесің. Ал маған ондай нәрсе ұнамайды, яғни күнделікті білінбей жүрген, білінбегенде осы киімдермен адамдардың назарын аудармай жүрген маған ыңғайлырақ. Қызыл түсті киімдерді көбінесе қыз келіншектер жиі таңдайды. Қыздың көзі қызылда деп бекер айтылмаса керек. Әр түрлі отырыстарда ерекшелену үшін өзіне назар аударту мақсатында киілетін бұл түсті үнемі пайдалану тиімсіз дейді Ержан Мырзабаев. Қызыл реңнің де адам психологиясына кері әсері бар екен. Бұл түс басқа адамдардың жүйкесіне қатты әсер етіп, ұрыс-керіске тартып тұратын көрінеді. Сондықтан маңызды кездесуге баратын болсаңыз, қызыл түсті киімдерге басымдылық бермеңіз. Көк түс бұл енді офистің түсі, жұмыс түсі, адамның жауапкершілік сезімі мол екенін, қандай да бір жұмысты жасауға, істеуге, орындауға дайын екенін білдіретін түс. Сондықтан мысалға көбінесе офис кенселерде жұмыс істейтін кісілер көк түс киюге тырысады, көк түс таңдайды. Көк түс өте сондай тиімді көбінесе қолданатын түс. Психологтар ең жақсы, кез келген жағдайға қолайлы түс деп, жасыл өңнің тиімділігін баса айтты. Тойға, ресми отырыстарға, кеңседе және күнделікті өмірде кие беруге болатын әмбебап түс. Жасыл түс миды демалдыратын түстің қатарында. Адамның көз жанары бір секундта миға мыңдаған ақпарат жеткізеді. Осы орайда жасыл түс адам психологиясына оң әсер беріп, сана-сезімге тек жағымды ақпарат жеткізуге көмектеседі. Тойгүл Нұржанқызы, Станислав Фролов, Жаңа күн. Бұл еліміздегі ең танымал бағдарлама «Жаңа күн». Әніміне дегенше бағдарламаның бірінші бөлігін тәмімдейтін кез жетті. Ал біз сіздермен жарты сағаттан соң қайта қауышамыз. Сөз кезегі әріптестерде. Күндер,
бар.